Sarıdan oyu oydırsam, oğlumның үйін толтырсам, oğlumның ұлын жетектеп ай, әже боп төрде отырсам, oğlumның қызын жетектеп ай, әже боп төрде отырсам. Қызым келе ғой. Әжең қасынан тұра ғой. Шырқаларының қызғалдақ бақшасында таби алдым, бақытты отбасым бар. Назике талап қызым мен боламын, анам Жанар, әжем Зина, Таратылға 6 жаста мектепке күзде барамын. Есілі өнермен білем қом, қазақтың қызы дейін ғажап атқа, лайықты ақылды жан өзім болам. Жарайсың қызым, әжең саған арнап тақия тіккелі жатыр, көмектесіп үйреніп алайық қызым. Алақай! Қазақта 3 жасынан бастап қыздарына үкілі тақия кигізген. 5 жасынан бастап шашын өріп, шолпы таққан. Қазақ қыздарының тақиясы қызыл, күлгін, жасыл, ал қызыл түстес маталардан, барқыт маталардан тіккен. Мен де қызым сенің көйлегіңе түстес күлгінін алдым. Қане қызым, қазақтың бас киіміне байланысты ырым тыйымдарын айтып берші. Халқымызда бас киімге қатысты ырым тыйымдар бар. Бас киімді таза, әрі ұқыпты ұстау керек, жоғарыға іліп қою керек, кез келген жерге тастамау керек. Үстіне отыруға болмайды. Бас ауруға шалдығады. Бас айналып тіл байланып, иман қашады деген наным бар. Сондықтан да бас киімді кеуге рақтыруға, айландыруға теріс кеуге болмайды. Ежеден қалқымыз бас киімді үйдің құты мен берекесі саналған. Жарайсың қызым. Қазақта ер болсын, әйел болсын, бас киіміне құрметпен қараған. Мынау тақиямыз асыл моншақтардан, алтын күміс теңгелерден, асыл тастардан, қазақтың ою өрнектермен безендіріп отырған. Қызым, қазақтың қандай ою өрнектерін білесің? Өздеріңіз үйреткендей. Қошқамүйіз, жауқазын, тумаша, ал мына ою қос мүйіз деп аталады. Иә, ақылынан айналайын көркем. Мұна менің қолымдағы үкі, қауырсыны әсемдік үшін. Қазақ халқы үкіні қасиетті құс деп санаған. Сондықтан бәле жаладан, тіл көзден, ауру сырқаудан сақтайды деп, үкіні тақияның төбесіне таққан. Келе ғой құлыным, тақияң дайын болды. Жаратқан ем жар болсын, басыңа бақ қонсын, тақияң құтты болсын бұтам. Рахмет әжетам, рахмет анашым, неткен әдемі тақия, не сондай қуаныштымын. Зерттеген қыздар армандаған, тақия сыйладыңыз арнап маған. Қазақта қадірі ерім бас киімнің, маған да ештеңе жоқ ардақты отан.